Саламатсыз ба? Осы Корея көмек басшысы Самат Ахметке көмек сұрап, өтініш істеп отырмын. Мен Қазақстан азаматшасы Жәнибекова Гулия, осы Корея елінде жұмыс жасап жүрмін. 22 маусым күні, айлық алған күні, Қазақстан азаматы, 1998 жылы туған Нұрбек Сатбекұлына айлығымды 1 900 000 вон аудардым. 2 күн салмай ақшамды, екінші күні күдіктене бастап, қайта қайта звондап, хабарласып жүріп, 1 300 000 вонды жіберді. Қалған 600 000 вонын салмай қойды. Содан бері, міне, 11-12 күн болып жатыр, әлі салмады. Хабарлассам, хабарласпайды, звондасам, алмайды, жауап бермейді. Ол менің 10-12 сағат істеп жүрген адал еңбегім, ауыр жұмыс істеп жүріп тауып жүрген ақшам. Сондықтан Корея көмек басшысы Самат Ахметке үлкен өтініш, көмек сұрап отырмын. Менің сол 600 мың вонымды қайтаруға көмектесіңізші. Оған аударған чектерім, дәлелдерім, оның жазған аудиолары, барлығы менде бар. Артынан оны да жіберемін. Рахмет.